Екінші жыл. Мінекей. Медет мырза, ассалаумағалейкум. Қалайсыз? Медет мырза, жаймен жаңа Батырбаев жайлы енді айтып келе жатыр едім, енді не болып жатыр сол. Медет мырза, жаңа мен ше ютубыма енді шығады, Нәлібаев мырза мен Шәменов мырзадан 100 000 ақша сұрап жатырмын да. Неменеге? Берші, мен қағып алайын да, соны ана жаққа насос салып салып алайын деп ше. Насос Батыр. водоканал айналысып істеп береміз деген. Білмеймін енді, кеше маған тағы да ЖКХ да бәрі де айтып жатыр, ой, анау мердігер таба алмай жатыр, біреу таба алмай жатыр. Мен айтамын, елканы құрып жатсыңдар, оған табасыңдар мердігер. Сосын ана бір шамды құрған, бір шамы жоқ. Қойып бер бұны. Иә, ана аяқ жолын істейміз, мен айтамын, соны ше бітіретін кішкентай ақ қылып бітіріп берейікші Батырбаевты. Жаңа жылға бір Не төсеп жатырық қой. сыйақымыз болсын. ДПС ше. А, төсеп жатсың. Иә. Жоқ, неге айтып жатырық? Қазір соны жинағанда сол мердігерге айтқам. Бір гамбаздан көмектес деп. Хорошо деген, қазір жұмыстан реттеп алайық деп мен. Иә, иә, соны Медет мырза бір істеп берейікші соны. Инвалид кісілер тұрады бір көшеде, сол жүре алмай жатыр да, сойға төсеп жатыр қазір. Содан кейін бері қарай бір кузов төгіп берді. Әйтеуір бітеді ғой осы жылы бітіріп бір Құдай бір амандығын берсін. Жоқ, шынымен ше бір жаңа жылда ол да қуанып қалсын да. Көп нәрсесін бітірдік, болмайтын ғана нәрсе қалды. Иә, Құдай жақсы. қаласа, все таки Иә. да. Связь. Міне кейін жол патрульдік полициясы келді. Енді өздеріне айыппұл салдырып, осы акиматскийлерге машиналарына жол көлік оқиғасын бұзса, егер де заңдылығын бұзса, бюджетке ақша жинап алып өздеріне істететін болған. Ақыры істемейді екен бюджеттен ақша шығарып. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар, амансыздар? Тұр ғой енді көлік. Тұр ғой, айтқан жоқ па не сіздерге не? Иә. Машинаны анау 852 Нексияның артына қойсаңшы, бәрі ішінде отыз, ешқандай кедергі жоқ қой оған. Бар бар, алып қойдым. Ә, Алтай мырза, ассалаумағалейкум. Жақсы. Жақсы, өздеріңіз қалай, амансыздар? Ай, рахмет көп. Қалай болған? Ә, ол Алтай мырза заң бұзбайды, ол біледі. Енді ше былай қылу керек ау, жігіттер, баянаттарына дәл мынандай қылып істеп істету керек ау. Мына жерге ше полоскасын. Негізі көрініп тұр ғой, мына адам жүретін жол ғой, басқа аяғымен жүреді. Мына жерге мынандайсын қойып қойыпты, ал дұрыс енді. Мынау жаңағы белгілерін. Иә. Енді мынандай қылып нелерін бәрін сызып-сызып қойса болады ғой, адамға белгілі ғой. Біздің ше мынау жігіттер, жүргізушілердің өзі білу керек қой. Праваны сатып алды ма, мен түсінбедім мен осыны ше, бір негізі емтиханға салып алу керек ау Қызылорданың бүкіл жаңағы жүргізушілерін. Бәрін бір бірлік қой. Енді расында да ғой, енді адам деген көрініп тұр ғой. Енді осыны оқыған жоқ па, енді айтылды бәрі.